армысыздар, орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңында баспасөз конференциясын бастаймыз. Біздің бүгінгі тақырып зияткерлік меншік құқықтарын сақтау және қорғау саласындағы заңнаманы жетілдіру туралы болмақ. Ендеше спикерлермен таныстырып өтейік. Ахметова Ғырке Естайқызы, Қазақстан Республикасының әділет вице-министрі. Алтынбеков Ермек Мұхитұлы, әділет министрлігі зияткерлік меншік құқығы департаментінің директоры. Және Артықова Айдын Қыдырбайқызы, ұлттық зияткерлік меншік институты директорының орынбасары. Қош келдіңіздер. Алдымен сөз Ғырке Естайқызы берейік. Рахмет. Құрметті брифингке қатысушылар. 2022 жылғы 20 маусымда мемлекет басшысы зияткерлік меншік саласындағы заңнамалық түзетулерге қол қойды. Заң бойынша жұмыс зияткерлік меншік саласындағы заңнаманы жетілдіру бойынша кезекті қадам болды. Бұл процесс ұлттық заңнаманы осы саладағы халықаралық шарттармен үйлестірумен негізделген. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы 19 халықаралық шарттардың және 25 өңірлік келісімдерінің қатысушы болып табылады. Осыған байланысты парламент мәжілісімен 2 жыл бұрын әділет министрлігіне осы саладағы құқық қолдану практикасыны талдау жүргізу ұсынылды. Әділет министрлігі Ритсмит компаниясымен компаниясының заң кеңесшілерін тарта отырып, талдау қорытындысы бойынша зияткерлік меншік саласын одан әрі дамыту бойынша ұсыныстар әзірледі. Жүргізілген жұмыс нәтижелері мәжілісінің депутаттарына таныстырылды және талқылаудан кейін депутаттық бастамасы негізіне алынды. Заң жобасы бойынша авторлар мен құқық иеленушілердің патенттік сенім білдірген өкілдерінің, ғалымдардың, ұжымдық ұйымдар, мүдделі мемлекеттік органдар мен атамекен, ұлттық кәсіпкерлер палаты өкілдерінің барлық мүдделі тараптарымен тарта отырып, кеңінен талқылау жүргізілді. Законом внесены следующие поправки. По повышению прозрачности и эффективности деятельности организаций, управляющих коллективными правами, управляющих имущественными коллективными правами на коллективной основе. Анализ практики, жалобы авторов и правообладателей обусловили необходимость уточнения обязанностей организаций. И мы надеемся, что поправки, они отразят ожидания около 9000 казахстанских авторов и правообладателей на получение причитающегося вознаграждения и направлены на исключение нарушений их прав коллективными организациями. Был введен новый объект промышленной собственности – географическое указание. Данная поправка позволит отечественным товаропроизводителям выйти на мировые рынки с новыми возможностями. Репутация и качество товара в данном случае связаны с определенным географическим объектом. Например, казахстанский шоколад, лепсинский мед, ленгерское мороженое, шубаркульский уголь, тургенские вина. Это все будет объектом географических указаний. Также вводится краткосрочная охрана незарегистрированных промышленных образцов. Это соответствует принятым обязательствам в рамках соглашения о расширенном партнерстве и сотрудничестве с Европейским Союзом. Такая охрана позволит защитить правообладателей от прямого копирования внешнего вида оригинальных изделий. Также поправками вводится оппозиционная система. Оппозиционная система по товарным знакам, географическим указаниям и наименованиям мест происхождения товаров предоставит возможность заинтересованным лицам предоставит возможность
направить возражение в экспертную организацию на этапе рассмотрения заявки. То есть это исключит возможные риски оспаривания регистрации объектов. В части патентных поверенных уточняются квалификационные требования, их права и процедуры исключения из реестра. Вносимые изменения позволят повысить качество услуг, оказываемых патентными поверенными. Вот. В реализацию внесенных законодательных поправок уполномоченным органам Минюстом будут внесены соответствующие поправки на подзаконном уровне, то есть в 10 подзаконных актов в сфере интеллектуальной собственности, в том числе в части процедуры регистрации объектов и оказания государственных услуг. Министерством юстиции также разработана дорожная карта по дальнейшему развитию интеллектуальной собственности на трехлетний период, это с 2022 по 2024 годы, с привлечением заинтересованных всех госорганов. Эта карта предусматривает мероприятия по цифровизации системы интеллектуальной собственности, в том числе создание центров поддержки технологий и инноваций при вузах. Мы данную работу уже начали, и по республике создано уже 13 таких центров, включая Траусскую, Актюбинскую, Западно-Казахстанскую, Карагандинскую область, в Жамбылской области, в городах Нур-Султан и Алматы. Такие центры уже созданы. И также предусмотрены мероприятия по стимулированию инноваций, передаче технологий, совершенствованию правоприменительной практики, нормативной правовой и международно-правовой базы подготовки кадров. Что именно? В рамках международного сотрудничества мы планируем провести мероприятия по гармонизации законодательства с Международной конвенцией по охране новых сортов растений, УПОВ, выработки предложений по присоединению к Марракешскому договору об облегчении доступа слепых лиц и лиц с нарушением зрения или иными ограниченными способностями воспринимать печатную информацию к опубликованным произведениям, к Брюссельской конвенции о распространении несущих программ и сигналов, передаваемых через спутники. Ну и многое другое. Совершенствование законодательства в сфере интеллектуальной собственности у нас проводится на системной основе. Мы продолжаем работу в данном направлении. Поэтому, если есть вопросы, я готова на них ответить. На этом как бы мое выступление заканчивается. Спасибо. Рахмет, рахмет. Келесі сөз кезегін Ендеше Алтынбеков Ермек Мұхитұлына берейік. Әділет министрлігі зияткерлік меншік құқы департаментінің директоры. Не расслышал, можно поговорить. Следующее слово мы хотим предоставить директору департамента по правам интеллектуальной собственности Алтынбекову Ермеку Мұхитовичу. Или у вас нет доклада, вы можете, если есть что дополнить, вы можете. Или сразу мы можем перейти на вопрос-ответы. Хорошо. Хорошо. Тогда мы перейдем на вопрос-ответы. Жақсы. Нысан ұғыл Қазақстан телернасынан мұнда жоқ, я? Хабар телернасынан. Саламатсыз ба, Хабар 24 арнасы, Назерке Абдрахманқызы. Зияткерлік құқық меншігін қорғау бағытында министрлік көптеген шара атқарылып жатыр деп қазір баяндамада айтылып қалды. Нақты айтып өтесіз бе, қандай жұмыстар атқарып жатсыздар? Нақты. Енді жаңа Ағыр Кестайына айтқандай, біз жаңа осы заңды президентіміз 20 маусым күні қол қойды. Құдай қаласа, екі айдың ішінде бұл заң күшіне енеді. Және осы заңның жаңағы жүзеге асуына байланысты, жаңа Ағыр Кестайына айтып кеткенде, біз көптеген шаралар жүзеге асырып атырмыз. Ол шаралардың барлығы осы зияткерлік меншік саласында құқық қорғау мәселесі қамтылған. Сонымен қатар жаңа өзіңіз естігенде Ағыр Кестайына айтқандай, осы жол картасы бар бізде. Осы картаға қазір кезде 14
мемлекеттік орган, органның жаңағы жұмысы қарастырылған. Оның бәрі тек қана бір сала емес, ол медицина саласында да жаңағы кедендік саланы алатын болсақ та ішкі істер министрлігімен де байланысты. Осы жаңағы центр поддержки инноваций деген бізде проект бар. Ол проект бойынша жаңағы біз жоғарғы оқу орындарымен қазір тығыз қоян-қолтық жұмыс істеудеміз. Ол жаңағы орталықтар жаңағы қалай іздеу керек жаңағы осы не, бізде бірнеше системалар бар ғой, жүйелер бар ғой іздеудің осы тауар белгілеріне байланысты. Соны жаңағы студенттерді тарта отырып біз сол жұмысты жүзеге асырамыз. Сонымен қатар бізде осы жылы жаңағы антиконтрафакт деген үлкен жоба болды. Бір айдың ішінде біз көптеген осы мемлекеттік органдардың басын қосып семинар өткіздік. Семинардан басқа жаңағы оның бәрін біз жаңағы әлеуметтік желілерде жаңағы антиконтрафакт, жаңағы контрафактік товарларды жаңағы жолын кесу бойынша жұмыстарды жүзеге асырдық. Оның бәрін біз өзіміздің әділет министрлігінің жеке сайтында, әлеуметтік желі Инстаграмда, Фейсбук желілерінде жариялап жатырмыз. Жұмыстың бәрі енді алда. Жаңа айтқандай, алдымызда үш жылға қойылған жол жоспары бар. Сол жол жоспарының жаңағы шегінде жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Рахмет сұрағыңызға. Нақтылап өтсем болам, кешірім.